Әйелін қызғанбаған еркек жоқ. Жоқ дейміз. Әйелін қызғанбаған еркек жұмаққа кірмейді дейді. Жоқ дейміз. Таспаладаға, сіз ренжімеңіз. Мына шапалақ сізді танитындардың шапалағы. Ешкім танымайтын сияқты. Ау, ешкім танымайды. Енді мен құралай десем шулайын деп тұр бәрі. Ренжімеңіз, қараңыз. Құралайды танитындар бар ма? Ота қорғандарыңызға қанша болды? 33 жыл. Сізге? А, бірдей болады екен ғой. Он просто так красавчик папа Тасболат. Самая шустрая, добрая, фигурная, супер мама Құралай. Ұрмаңыздар. Мәссаған. Тасболат аға, мен емес. Вообще ұрмаңыздар! Туысқандар ауылы ұзатылып жатқан бүгінде айдаға бір шапалақ ұрайық! Құралай мамаға бір шапалақ бола ма? Кімнің тойы батыр Тасболат аға? Халықтың. Халықтың дейді? Мынандай ене тапқан сенде арман жоқ. Бүгін қай жерге қойып кетсең, ертең сол жерден тауып аласың. Құралайда де, күйеу бала ұнады ма? Ұнайды. Ұнаса да ұнамаса да сол. Армияға бардың ба? Жоқ. Бармадың ба? Мен де бармадым бауырым. Ұрат дейді ол жақта. Әйелінен қорықпайсың ба? Вообще. Жоқ. Әйелің осында ма? Осында. Аты кім? Мадина. Мадина, орнынан тұр деп айтшы. Мадина, орнынан тұр. Мадина де, мен сенен вообще қорықпаймын деп айтшы. Мен Мадина демеймін бірінші жерден. Не деп айтасың? Қатын деп шақырамын. Қатын деп шақырасың ба? Айт онда, қатын мен сенен қорықпаймын деші. Қатын мен сенен қорықпаймын, тұр орнынан. Тұра тұр. Қорықпаймын дейді, қорықпай ма? Қорықпайды. Сыйлай ма? Сыйлайды. Оң қолын көтер деп айтшы. Қайтамаймын. Неге? Қорқамын. Ойбай. Молодцы. Міне, сыйлайсың ба? Сыйлаймын. Значит, қорғасың. Десе. Аха. Тоқал алғым кеп тұра. Ондай шанс еркектерде жоқ бұра. Қашан аласыз? Жеңген қашан әбереді сонда алам. Аты кім жеңешемнің? Жаңа. Орнынан тұр деп айта аласыз ба? Жаңа айттық қашан орнынан тұр. Ойбай. Еркелетіп қояды еші. Иә. Ау. Духы жетсе алсын. Духы жетпейді деп қояды. Шашыңыз ұзын, бір көрсетіп қойыңыз бейтіп. Ойба. Болды. Құдағи. Кредит жоқ. Кредит жоқ, алып көрмеген. Черныйдасыз ба? Жоқ, белыйдамын. Белыйдамын деп қояды еш. Таңертең қаншада тұрасыз? Таңғы алтыда. Точно. Алтыда жұмысқа кетем ары қарай. А, жұмыс үшін тұрамын десем десеңізші. Енем үшін тұрамын демей. Нешеде? Жетіде. Сіз? 5:40-та жұмыс үшін. Жұмыс үшін деп қояды іші. Ой алла. Енеңіздің аты кім? Рысқайша. Бара беріңіз. Сонша мақтаған бытшыт қылдыңыз ғой. Қаншада келдіңіз? Күлкілі нәрсе ма не? Қанда? Не дейді? Ой алла, түрлі түрлі адам көресің. Чудык емессің ба сен? Қанша? Чудан. Күйеуің чудан ба? Қаншада келдіңіз енді? 4:45-те. Қай жерден? Атакент жақтан. Қай жерден? Қаншада? 6:00-да. Жоқ, дұрыс емес. Сізге приз бермеймін, бірақ бонус. Осы ресторанның кез келген жерден тамақ сізге тегін. Ренжімеңіз е? Қай жерде танысты? Талдықорғанда. 8-ші автобуста. Тәу өшір. Дұрыс ба? Дұрыс. Запаевқа кетіп бара жатқан автобуста танысқан. Сіз қайдан білесіз? Сол автобуста кондуктор ма едіңіз десең ойнап айтамын. Тасболат екеуміз бірге жүргенбіз сонда. Мен таныстырғанмын. Қойшы. Бабник болғанмын десекші ойнап айтамын. Осы тойдың бәрі сіздің арқаңыз. Дұрыс. Мамасының қызы, бірақ Аида сізге ұқсайды екен. Әкесіне ұқсаған қыз
бақытты болады дейді. Менің әйелім де әкесіне ұқсайды. Шашын алдырып тұрсаң қайнатамның өзі. Кім баласысың? Папамның. Папаңның. Сіз? Маман. Маман. Маладес жансан. Аға, мен сізді біреуге ұқсаттым. Шаншардағы Жүсіптен аумайды екесіз. Бірге өсек айтатын кім? Ең жақын подружка бірге өсек айтатын? Әсел. Әсел өсекші қайда? Аға, сіз? Эйфория подружка. Не дейді? Эйфория подружка. Эйфория? Ол үшін оқу керек маған. Оны түсіну үшін әлі маған біраз білім керек секілді. Эйфория, қандай дедің жаңа? Тілім келмей тұр. Эйфория. Не ол? Шоу балет. Сөйтіп айтшы, эйфорияда қиналдырып айтасыз бір. Осы кісілердің қолын ұзартып, осы кісілердің көңілінен шықса, келін әрқашан бақытты болады. Жұмысты шешесі істейтін, қазіргі келіндерде емес, қолынан кесесі түспейтін, осында отқан аналарымыз секілді бұрынғының келіні болыңыз. WhatsApp-тағы достарыңызды тастап, енеңіздің мақсаттарын орындай беріңіз. Біреудің твиттерін оқығанша, жандостың свиттерін тоқыңыз. Телефонды баланспен толтырғанша, менің құдамның шаңырағын баламен толтыратын келін болғайсыз деп тілегім келеді сізге. Құдаға жарасы шапа, не құда, күшті тұрды. Адам емдейтін тәуіптерге ұқсап қалдыңыз. Күшті кен, бар ғой ма? Жанар тәте, тағы бір приз берем. Бақытты болсын деп, орнымыздан тұрып осын айналдырамыз. Бір, екі, үш, кеттік! Бәріміз бірге! Болды! Залдың іші ысып кетті просто. Тасболат ағам үшін бір еркек бар ма? Еркек қачу. А, еркек қачу. Асыл. Асыл ма? Асыл ғой негізі. Асыл, е? Асыл. Келіңіз, сізді кімет? Шынар. Шынар мен Асел. Асел братан, бой десе бой бар. Түр десе бой бар. Now when I was a little boy. Аяқ жылы ұстайды екесің, ә? Маладес. Главный аяқ дейсің ғой. Кім? Есіміңіз кім? Таңат болады. Таңат братан, е? Маладес, құда бала. Аха. Кіммен билеген кеп тұр? Райынсы жоқ. Үйленгеннен кейін бәрі бірді. Сізге де скидка. Кез келген жерден тамақ тегін. Кез келген жер. Құдалар жаққа барсаңыз да тегін. Ағаң үшін тұрасың ба? Тұрам. Жігіттің екі сөйлегені өлгені, қыз жолдасың дегені көнгені дейді. Рахмет. Қай жылғысыз? 95. 95-сіз ба не? Мама. Құдай. Рахмет. Сізді көрмей жүрген қай жігіт екен? 95. 2004 берем сізге. Кім беріп атыр? Бермесе? Қашылықсың? 96. Жаным ау. Тәтеңмен билейін деп тұрсың. Бір жас қой енді. Құда балаға шабала. Маэстро музыка ге, тәгі апа. Рахмет. Тұра тұр. Сен қамаздан түскендей бойын кішіреп қалды ғой. Ойбай. Молодец! Аха! Кім боласың? Көршімнің досы. Ау? Аидамның досымның көршісі. Қуасың ба сен? Қай тайпада өмір сүріп жатсың сен? Айдамның көршісінің досы? Иә. Yeah. Өзің түсіндірші маған. Кім мынау? Айдамның жолдастары ғой. Жолдастарымын демейсің ба? Почему? Көрші. Жолдастарының көршісімін ғой. Ой, Алла! Құдайдың шеберлігін айтамын да.
Кел, сен өзің бір тіл тауып алсың, а? Көршісің бірдің емесің, араласып отыр, бала шыттың жақ. Ал, давай, брат, ал, дұрши. Молодец, бауырым, красавчик. Үйленгенсің ба? Иә. Қанша жыл болды? Білмеймін. Жынды ма? Неге қолыңды ұстасам бите бересің? Қосын сен. Бите береді маған, не? Ого! Жаным, ұнап баратсың адамға, күле бермеші. Күшті сүйкімді бар ғой байың сен, байың деп оң күйің. Күшті адам негіз, молодец. Қақтың тумасысың негізі, қай жерін тумасысың? Тобылдың жағасынан ғой. Ненің? Тобыл, тобыл. Тобылдың жағасынан. Рахмият деген не болды ғой? Кім боласың шаңыраққа? Көршімнің досы. Жаман сүйкімді ұрамайсың әттәрің мен. Аш, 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 аш. Айдан наларды қайдан тауып алдың сен? Қуа деген ғой ма? Қайдан тауып алғансың наларды? Кеш, бұрадан. Налар, басқа планетадан келгенсіңдер ме? Сергей! Түсінбей адырым мен. Арамай. Брата, сен үйленбей жүріңі не себеп? Үйленбей жүріңі не себеп бар сенің? Жылқының даусын салшы. Міне, жылқының даусын салшы. Орыстың жылқысын салды. Жылқының даусын салшы. Нанда жылқы көрдіңдер ме? О, тірі жан. Болды, болды. Жоқ, сенің қасында. Сені приз алып, ұятсыз әлі. Мына жігіт қой алатын. Мә. Давайте, ат қойшы командаға. Қойыр. А, жылқы сөйлемей деген қой. Дельфиндер. Дельфин. Ортаға барып тұрайық, ортаға. Та деген үлкен әрібі. Үлкен та. Сен ұятың жоқ екен, мынаны көтерсең? Жаман емес, Джек. Өте қуанышты. Мынаның қарын тиіп жатыр ма? О, Роза. Чо там, Джек? Бұл шіркін дүние Шыңғысханға да жетті. Уағыз айтып кеттің. 50 мың теңге наймандар үшін ештеңе емес. Сенбейсің ба? Берші тағы 50 мың десең, ойнап айтамын. Нан жүріп жүрген қызыңа апарып бересің. Мынау ең бағалы нан менің әйелім өткенде кредитке алды. Рассрочкаға 3 айға. Саған былай берейін деп тұрмын. Бауырым, құтты болсын. Есіміңіз кім? Айгүл. Айгүлге мен риза болдым бар ғой. Қанша қыз сөйледі, қыз жолдасса жылаған жоқ. Айгүл жылады. Приз берші. Неге жыладың? Потому что айдок. Просто айдадан 20 мың қарызым бар еді десе. Мына сізге. Шын дос екенсіз бар ғой. Шын дос сіздей болу керек. Жыла давай. Айдаға ұсыныс жасаған күннен бері жылап жүрмін. Жылабау, жылабау, жылауықтан мейлі адамдар сөзесі. Арай, неге жылаватыр демеңіздер? Туфулиді бүгін алған аяғын қысыватыр десең. Арай, арай, мына сізге жылағаныңыз үшін. Айда, флайерстанның арсаны десе де болады ғой. Өзі. Ағаларымның үйіне қыдырып барғанға қарағанда, тәтелерімнің үйіне қыдырып барған жақсы көріп тұрым. Өйткені ол үйде мені әпкем, тәтем тыңдайды. Әпкемді жездем тыңдайды. Ал ағаларымның үйіне барсам, сол үйде жеңгемнің інілері жүреді адам нервіне тиіп. Мамаға риза болып отырмын. Нағыз қазақилықты танытып, әппақ орамал тағып отыр. Мен ойлаймын да? Жоқ, мен ойлаймын, осындай анадан қалайша жаман қыз шығады, әппақ орамалын тағып отыр. Болмаса ақша жоқ емес, бар ғой?
Мен орамал тағам деп осы тойда шынайы ана екенін көрсетіп отқан мен өзім аға сіздің әйеліңізге ризам. Шын айтам, а? Мен де ризам. Қай жылы таныстым дедіңіз? 87-де таныстық. 87-ші жыл мен ағамның фокусы болған. Кімді алу керек екенін білген, құралайды алған. Бірақ құралайдың фокус болмапты десем ойлады. Кейс. Бәрін ұйымдастырып өзінің мойнына алған менің өнердегі ең жақсы көретін ағам, ұйымдастырушы Сәкен деген ағам бар менің. Бір қошемет тұрып қоюға болады.